Қайырлы күн, құрметті достар! Бүгінгі тақырыбымыз піл мен және аттың бірлесіп мат қоюы. Бұл жерде нені есте сақтаған жөн? Біріншіден, мат қою үшін міндетті түрде пілдің түсіне қарауларыңыз керек. Піл ақ болатын болса, ол A8-де немесе H1-де ғана жүзеге асырылады. Басқа жерлерде ешқандай мүмкіндік жоқ. A1-де және H1-де 8-де мат қоюға мүмкіндік жоқ, себебі сіздің піліңіздің түсі әппақ, ал мына торлар қара, немесе қоңыр деуге болады. Мына жағдайда естеріңізді сақтаңыздар, піл B5-де, ат D5-де, ал патшаңыз E7-де. Егер де ол жағдай есте сақтасаңыздар, болашақта емін-еркін мат қоясыздар. Кеттік. Піл A6, піл A6, патша A7, піл C8, патша B8, патша D8 жақындатамыз және өзіміздің пілімізді қорғаймыз. Патша A7, патша C7, патша A8, ат E7, атты дайындаймыз. Патша A7, ат C6 шах, патша A8 және піл B7 мат. Келесі, мынаны көрейік. Я, көрдіңізді ғой. Тағы да бір рет көрсетем, мына пілге міндетті түрде қарау керек. Егер де піліңіз қара болса A1-де, немесе H8-де мат қоюға болады, ал H1 және A8-де мат қоюға мүмкіндік жоқ, себебі піліңіздің түсі сәйкес келмейді. Кеттік. Піл H6, патша H7, піл F8, патша H8, патша F7, патша H7, ат D7, патша H8, піл G7 шах, патша H7 және ат F6 мат. Тағы да бір рет ескертем. Міне мына жағдайды естеріңізге сақтаңыздар. Піл G5-те, ал ат E5-те орналасқан. Мынаны көрдік, енді мынаны көрейік. Міне мына қара патша бұрышқа тығылып алды. Осы бұрыштан оны шығаруға тырысамыз. Міне қарасаңыздар, W әрпіне ұқсайды. Сіздің атыңыз болашақта осы торларды басып өтеді. W әдісі деп аталады. Кеттік. Ат F7 шах, патша G8, піл F5. Енді біз қара патшаны мына бұрыштан шығаруға тырысамыз. Айтамыз, кеттік дейміз. Патша F8, піл H7, ақындап жылжытай бастаймыз. Патша E8, ат E5, нақта болды, енді нақа келді. Ат, патша D8, патша E6, мынан бәрін қақылап тұр, кешіңіздер. Бұлай. Патша E6, патша C7, енді D7. Мына жерде болды, мына жерде болды, мына жерде болды. Енді патша B7, піл D3. Ешқандай мүмкіндік бермейміз. Айтамыз, шығудың қажеті жоқ, деп айтамыз. Патша C6, піл A6, күте тұрамыз, цукцван. Патша C7, піл B5. Патша D8, ат B6. Және оған ешқандай мүмкіндік бермейміз. Мынаққа баруға. Бұлай, патша D5 болды. Өзіміздің позициямызды алдық. Патша D8, патша D6, патша C8, патша E7, патша B7, патша D7, патша B8, піл A6, піл патша A7. Піл C8, патша B8, ат E7, патша A7, патша C7, A8, B7 шах, және нандай әдемлеп тұрып мат қоямыз. Көрдік, наны көрдік, наны көрдік, енді наны көрейік. Енді наны көрейік. Қалай біз деген мына патшаны осы жерден шығарамыз? Кеттік, ат F4, патша E5,
ат патша де 5, піл де 7 және патша це 5. Я қараңыздар, патша да бәрін қадағалайды, ешқандай мүмкіндік берілмейді. Патша б6, ат де 5, піл це 8, патша б5, ат б4, патша б6, шах және мынандай әп әдемі мат. Иә, көрдіңіздер ғой, бұл да тағы бір тәсілі. Мынаны көрдік. Мына жерді былай көрсетейік, түсінікті болсын деп. Көрдік, мынаны көрдік. Енді мынаны көрдік, енді соңғы нені көріп шығайық. Патшамыз D4-те, піл D3-те, ат C4-те. Кеттік, ақырындап қимылдаймыз. Піл D3, ат D5, патша E5, патша E6, F6, E5, C4, F7, E6, E8, D6, C5, C6, C4 шах, B6, C7, піл E8, шамал күте тұрамыз, цукцван, піл B5, ат D6, шах, және мынандай мат. Иә, көрдіңіздер ғой. Ең бастысы, осы әдістерді есте сақтауларыңызға тырысыңыздар. Жалпы айтарым сіздерге, бұл жағдай бүкіл шахмат өміріңізде бір рет кездесуі мүмкін, бірақ сонда да білгенге маржан, білмеске арзан дейді. Канал ұнаса жазылыңыздар, лайк басыңыздар, сұрақтарыңызды қойыңыздар, шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік, сау, сәлемет болыңыздар.